қала көркіне үлес қосып, абаттандыру жұмыстарына тартылатын жастарға 130 мың, 160 мың теңге аралығында жалақы төленеді. Маусымдық жұмыспен 2 мыңдай жасты қамту көзделген. Биыл жасыл ел жасақтары жұмысты жылдағыдан ертерек бастады. Санитарлық және құрылыс бағыттары бойынша жұмыс басталып кетті. Алғашқы кезеңде 33 жас еңбекпен қамтылды. Әйтсе де 20-шы еңбек маусымының ресми ашылуы республика бойынша мамыр айына жоспарланған. Сонымен қатар, биылғы маусымда қаламызды көркейту және жастарды патриоттық сезімге баулып, қоршаған ортаны экологиялық жағдайына көңіл аудару үшін қаламызда және аудандарда таза қала, таза жағалау, мен атаулы ағашым, бұз қаланы ағаш сыйла, ардагерлерді ардақтайық, Жасыл Кросс 2024 тағы да басқа көптеген экологиялық акциялар жыл сайын өткізілетінін айтқым келеді. Биылғы маусымда 16-35 жас аралығындағы 1826 адамды қамтуға жағдай жасалған. Оның 1200-і көгалдандыру, 656-сы құрылыста еңбек етеді. Жастардың 20-шы маусымында жалақы мөлшері көгалдандыру бағыттары бойынша 130-140 мың теңге көлемінде қолдарына алатын болады. Абаттандыру және құрылыс бағыттары бойынша 150 мың, 160 мың теңге қолдарына еңбекақы алатын болады. Жұмысқа орналасу үшін өтініш, жеке куәлік көшірмесі, медициналық және оқу орнын анықтама қажет. Егер өтініш беруші кәмелет жасқа толмаған азамат болса, онда ата-ананың қолхаты сұралады. Райгүл Еншібай, Досжан Жасланов, Ақтөбе телеарнасы.